Атадан қалған асыл сөз. Шораяқтың омары. Биік тауға жарасар басындағы обасы, айдын көлге жарасар жағалай біткен қоғасы, бәйбішеге жарасар ордадағы сабасы, ақсақалға жарасар еліне болса тоғашы. Келіншекке жарасар емізулі баласы, балалыққа жарасар еркелеткен анасы, ер жігітке жарасар қолындағы найзасы, жақсы болса азамат, халқына тиер пайдасы. Өзім білем дегеннің басына ойран салғаны, көпке ісін бергеннің тастан соққан қорғаны. Жан түршігер жаман іс ағайын ала болғаны, қас жақсының белгісі кәрі қайтқан шалмен тең. Жақсы болса қыз балаң, қыз да болса ұлмен тең. Жаман болса ұл балаң, пышақсыз белде қынмен тең. Қас сақидың белгісі айдын шалқар көлмен тең. Қайырсыз байдың белгісі асудағы шөлмен тең. Бірінші тілек тілеңдер, бір тәңірге жазбасқа. Екінші тілек тілеңдер, наданның тілін алмасқа. Үшінші тілек тілеңдер, шіркін болмау жолдасқа. Төртінші тілек тілеңдер, білімсіз таққа мінбеске. Қас жақсының қадірін жақыны білмей жат білер. Қасайылдың батқанын иесі білмес, ат білер. Шөлдегенін құланның ешкім білмес, қақ білер. Кімдер жақсы, кім жаман, оны халық нақ білер. Әділ іс ағын судың арнасындай, әділ сөз болат семсер алмасындай, пайда етпе өні бой өтірік айтып, жаласы қалмас бір күн жармасылмай. Шын сөзден сан жеткісіз етсең залал, есесі өтеледі жалғасындай. Жалған сөз жасырынбас жапсаңдағы шулаған өлімтіктің қарғасындай. Қарулы қолыңдағы ескектей ақ, рас сөз алыс жолдың арбасындай. Алғанға ақылыңды айт, айнымаған шаң болмас сабат жердің ордасындай. Ашудың арты ашық өткіншідей, түнеріп жаумай тынбас бұрқасындай. Аса артық ақымаққа ашу бітер, арынаның бұрбаққан ормасындай. Және де жағымпаздық құр қошемет, жалғаншы жалдаптардың жарнасындай. Сиырдың тайын демген ардасындай. Түпсіз ой, тұрақсыз іс, білімсіз күш, қалбиған қарақшының жалбасындай. Білгенге білім байлық, бағасы артық, салмағы сан жетпейтін қорғасындай. Үйренсең өнер білім өшпес мұра, таусылмас тау кенінің қордасындай.